Медициналық қызмет көрсетудің сапасы мен қол жетімділігін, әлеуметтік көмек көрсету жүйесін одан әрі дамыту, тағы отбасы мен бала институтын қолдау. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің тұңғыш жолдауында халықтың тұрмыс жағдайын жоғарылату мақсатында біраз маңызды басымдықтарды атап өтті. Мемлекет басшысының айтқан сөздері қазір ел аузында. Оған өкілдері бірқатар тиісті органдардың алдына қойылған мақсат міндеттерді талқылап, өз пікірлерін білдіріп жатыр. Сондай жиындардың бірі облыстық қуыршақ театрында да өтті. Мәдениет ошағының ұжымы жолдауды аса ырзалықпен қабылдаған. Әсіресе сала қызметкерлерінің жалақысын келесі жылдан бастап көтеру туралы тұсы қуантқан. Ұжымда осы ендігі жылдан бастап мәдениет қызметкерлерінің жалақысы өседі деген хабар өте қуантты. Өйткені мәдениет қызметкерлерінің жалақысы өте төмен. Біз өте қуаныштымыз соған. Мәдениет қызметкерлеріне осындай көңіл бөлгеніне президентіміздің болашақта осы бүкіл айтылған сөздер, айтылған бүкіл пункттер бойынша бәрі орындалады деп сенімдіміз.